Енді біз думанды кешімізді әрмен қарай жалғап, біз назарымызды ұстаздар жағына бұрамыз. Біз құрмет қошеметпен жалпы бүгінгі мерекелі кешімізге арнайы келіп отырған біз Зейнегүл апайымызбенен Нұрша апайымызды бір шапалақ ұрып алдырайықшы. Келіңіз. Жаңа біздің екі апайымыз арадан 20 жыл өтсе де мен барлық оқушыларым танимын дейді. Бірінші біз Г класстан, Г класс қой, иә? Апайдан бастайық. Сіз айтып тұрасыз, апай таныдыңыз ба деп айтасыз, иә? Братан, сен өзің тыныш тұрсай деймін. Ал кеттік. Бірінші біздің апайымыз, Нұрша апайымыз бастайды ғой, иә? Нұрша апай, Нұрша апай, таныдыңыз ба? Қатты айтшы. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Жәнетті. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Құндыз. Рахмет. Құндыз, жайғаса бер, жайғаса бер, Құндыз. Келесі. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Қайта айтты. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Ай, айтма. Айдын, Айдын, иә. Братан, сен тым жақсы ойын бұзамын десе, Айдын деп жатыр, отыра берсе болды, ар жаққа бер. Келесі. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Ергешев. Жоқ. Пожалуйста, өтініш. Дұрыс. Мәлік, Мәлік. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Маханова. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Ергешев. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Руслан. Рахмет. Келесі. Сайыпназар. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Ойбай, мен мына жақта айт десем. Келесі. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Қараев. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Алмамбетов. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Сырманов. Болмаңыз. Назарбеков. Келесі. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Қараев. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Жәнетті. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Сейітжан. Апам да өлтіреді, бір күліп алады. Келесі. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Сырманов. Иә. Нұрша апай, таныдыңыз ба? Қараев. Нұрша апайға бір шапалақ ұрмаймыз ба? Апай, рахмет. Отыра берсеңізші. Бибі апай, келіңіз. Б класс қой, иә? Дайынбыз ба? Дайын. Қаттырақ айтамыз. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Ерлан. Жоқ. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Сафуан. Ебен. Келіңіз. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Тойлан. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Ерік. Ерлан ба, иә? Жандос қой. Жандос. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Арай. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Гаухар. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Әзілхан. Өзі мынаң, өз мынаның дауысы Өзбекстан бойынша бір дауыс та, ол танып қоясың. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Жоқ, бұл бөтен дауыс танымай, бөтен қоңырау болып тұр ғой. Иә. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Зейнегүл апай. Нағима. Алима. Екеуінің дауысы ұқсайды. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Қазір, тоқта. Ерік. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Ләззат. Аха. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Нағима. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Арай ма? 10-11. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Сәуле. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Так. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Еркін. Ерлан. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? 10-11. Шаметов. Дұрыс. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Арай. Зейнегүл апай, таныдыңыз ба? Неге таным? Зейнегүл апай таныды. Айбек қой. Ал, бір шапалақ ұрайық. Зейнегүл апай, ертең жауап бересіз ба? Тойлан ғой. Рахмет, бір шапалақ ұрайық. Арадан 20 жыл өтсе де, әрбір оқушысының дауысын біледі. Кетпеңіздер, е, кетпеңіздер. Келіңіздер, енді ортаны ашайық. Келіңіздер, братан.